Өткен жылы еліміздегі дүкен сөрелерінен 22 тоннадан астам қауіпті азық-түлік алынып тасталған. Оның тең жартысы Ресейден келген азық. Қытай, Түркия, Беларус, Украина, Қырғызстаннан да талапқа сай келмейтін тауарлар еніп кеткен. Қазақстандық тамақ өнімдерінен де кемшіліктер табылды, дейді бас санитар. Түрлі қоспалар көбіне тауық етінен, шұжық, балық, сүт өнімдерінен анықталған. Мұнан басқа 235 келідей қауіпті ойыншықтар тіркеліпті. Оның барлығы дүкен базарлардан шығарылды. Алайда бұл өнімдер сатылымда ұзақ жүріп қалады. Себебі егер бір заттан кінәрат тапқан жағдайда еліміздің санитарлары ол жерге дәл сол сәтте тексеріске бара алмайды. Заң бойынша олар құзырлы органдардан рұқсат алу керек. Ал ол жұмыс жүйесі ұзақ уақыт жүреді. Сол себепті алдағы уақытта күмәнді тауарлардың тізімі жарияланған реестр пайда болады. Сол сайтқа кіріп, қай азық-түліктен бас тарту керек екенін біліп отырасыз. Объектілерге шығуымыз тек қана осы бас прокуратураның ішінде комитет по правовой статистике бар. Сонда бізді тіркесе, біздің тексерісімізді тіркесе, сонда ғана шыға аламыз. Бірақ өкінішке орай, біздің мынау регистрация жасайтын бас прокуратураны бізге тексеріске рұқсат бермейді. Бұл кәсіпкерлерді қорғау шара деп айтуға болады. Жалпы өткен жылы еліміздегі эпидемиологиялық жағдай тұрақты болған. Туберкулез, бруцеллез, тер аурулары тұмау бойынша көрсеткіш төмендеді. Оған тұрғындардың екпеге деген оң көзқарасының артуы себеп. Биыл қызылша жұқпалы ауруы ерекше өршіп кетті, сол себепті алдағы уақытта 20 мен 30 жас аралығындағы жастарға вакцинация жүргізілмек.